Енді қолжетімді тұрғын үйлердің құрылысы мен оларды үлестіруісі барлық тараптар үшін таза әрі айқын болады. Мемлекеттік органдар нысанды салуға қаржы бөліп отырған инвесторлар мен құрылысшылар аталмыш саладағы жемқорлықты азайту үшін әзірленген жаңа талаптармен танысуда. Бәйтерек басқарушы холдингі қолға алған механизмнің басты қағидасы адами факторға жол бермеу. Армысыздар, эфирде құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Бүгінгі хабарымызда тұрғын үй кешендерін уақытылы қолданысқа тапсыру үшін құрылысшылардың қолданатын амалдарымен таныстырамыз. Жыл сайын Қазақстанда 100-ден мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа тапсырылады. Олардың құрылысымен мемлекеттік кәсіпорындармен қатар жекеменшік ұйымдар айналысады. Құрылыс компаниялары тұрғын үй кешендерін қандай шарттарға сай салады және олардың мойнына қандай жауапкершілік артылады? Жекеменшік құрылысты дамыту механизмдерінің бірі Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы бойынша тұрғын үй салу болып табылады. Мысалы, бұл құжаттың құрылыс саласы бойынша операторларының бірі Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингі. Ол өз кезегінде жекеменшік ұйымдармен әріптестік орната отырып, жұмыс механизмін жүйелендіреді. Осылайша Нұрлы жол бағдарламасы бойынша 2016 жылы холдинг 326 мың шаршы метр баспананы Қазақстанның ипотекалық компаниясы арқылы қолданысқа енгізуі керек. Ал 2016-2017 жылдары аумағы 691 мың шаршы метр болатын жалдамалы және несиелі пәтерлер тұрғындардың игілігіне тапсырылуы тиіс. Сегодня застройщики, имеющие акт на землю, қолдарында жер телімін иеленуге және сараптамасы жасалған жобалық сметалық құжаттары бар құрылысшылар бізбен келісім шартқа отырады. Бүгінде олардың қолға алатын құрылыс аумағы 500 000 шаршы метрге, яғни 8,3 мың пәтерге жетіп отыр. Бұл баспаналар 2016-2017 жылдары қолданысқа тапсырылуы тиіс. Өтініштерді қабылдау әрі жалғасуда. Біз құрылыс компанияларымен белсенді әріптестік орнатуға дайынбыз. Оларға қойылатын жалғыз талап, салатын бір шаршы метрінің құны 180 мың теңгеден аспау керек. Ал Астана, Алматы, Ақтау және Атырау қалаларында бұл сома 200 мың теңгеден жоғары болмауы тиіс. 14 жылда Қазақстан Республикасының мемлекеттік басқару өкілеттілігін туралы заңнамаларына өзгерістер енгізілуге байланысты. Қазіргі кезде сәулет құрылыс, қала құрылысы объекттерін бақылау және қадағалау мәселелері жергіліктерге берілген болатын. Сондықтан солардың құзыретіне жатады. Олар қадағалайды объекттерді және халыққа түсініктеме береді. Ал комитет әдістемелік және үйлестіруші жұмыстарын өткізеді. Айтпақшы, Бәйтерек ұлттық басқару холдингінің мамандары мемлекет пен жекеменшік құрылыс компанияларының арасындағы әріптестікті барынша ашық қылудың арнайы тұжырымдамасын әзірледі. Бұл біріншіден саладағы жемқорлықтың көрсеткішін азайтса, екіншіден бағдарламаны жүзеге асырудың тиімділігін жоғарылатады. Қазіргі кезде тұрғын үй құрылыс саласындағы Бәйтерек холдингтің еншілес ұйымдары тұрғын үйлерін таңдау, іріктеу барысында қолданыстағы бағдарламалық құжаттарға және өзінің ішкі құжаттарына сүйенеді. Мердігерлерді іріктеуі конкурстық негізінде операторлардың сайттарында жасалады. Ол сайттар барлығына ашық және де осы жақын арада холдинг ашық терезе принципі бойынша интернет ресурстарын қолданысқа енгізеді деп жоспарлайды. Онда тапсырушылар, құрылысшылар және қарапайым халық қатынасып тұратын болады. Мұндай жаңашылдық құрылысшылардың да көңілінен шығып отыр. Олардың айтуынша, мемлекетпен жұмыс дегенде барлық үрдістердің таза әрі ашық жүргізілгені маңызды. Сондай-ақ, құжат тапсырумен оларды жаңарту жөніндегі ақпаратты барынша тез алуға мүмкіндік бар. Біз Бәйтерек холдингінің қолға алған бұл бастамасын қолдаймыз. Электронды портал құрылыс компанияларына өтініш білдірген кезден бастап, келісім шартқа қол қойылғанға дейін барлық үрдісті бақылауына мүмкіндік береді. Ондағы қаржылық ақпараттың ашықтығына қарап, біз жобаларымызды тиімді құрылымдай аламыз. Сондай-ақ, виртуалды терезенің арқасында құрылысшылар Бәйтерек холдингінің құралдарына қанша қаражат жұмсайтынын біледі.
мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің құны қанша, алдын-ала төлемнің мөлшері қандай. Барлық құрылысшыларды мазалайтын сауалдардың жауабын бір сайттан таба аламыз. Бұл құрылыс компаниясы бүгінде Астананың ортасында үлкен тұрғын үй кешенінің құрылысымен айналысып жатыр. Келісім шарт бойынша 90 айында құрылысшылар Қазақстанның ипотекалық компаниясына жайлылықтың 3-ші санатындағы 195 пәтерді тапсыруы керек. Біздің компания мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асыруға белсенді қатысып келеді. Пәтерлерді тікелей өтеп алу бойынша Қазақстандық ипотекалық компания тендер жариялаған болатын. Оның нәтижесі бойынша жеңімпаз атанған мекемемен келісім шартқа қол қойылды. Құжаттың шарттары бойынша алдын ала төлем құны 50% құраған болатын. Ал банктік кепілдік берілгеннен кейін біз толық соманы төлейміз. Бүгінде біз көп пәтерлі тұрғын үй кешенінің құрылысымен айналысып жатырмыз. Оның ішінде кеңселер мен паркинг болады. Осындай кешендерді салу бағыты қалада кең тараған. Біздің тұрғын үйлеріміз 12 қабатты 2 секциядан тұрады. Төменгі 2 қабат кәсіпорын кеңселерге бөлінсе, қалған 10-ында пәтерлер орналасады. Бақылау органдарының айтуынша, соңғы жылдары құрылысшылардың жауапсыздығына байланысты 32 қылмыстық іс қозғалған болатын. Құрылыс компанияларының болашақ пәтер иелерінің қаржысын жинап, нысанның құрылысын аяқтай алмай қалған кездері қаншама. По фактам хищения денег граждан при строительстве жилых объектов. Тұрғын үй нысандарының құрылысы кезінде қаржы жымқыру дәйектеріне байланысты республика бойынша 32 қылмыстық іс қаралды. Бүгінгі күні олардың 12-сі бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Алтауына қатысты жазалау үкімі шығарылса, 3 іс сот қарауында жатыр. Қазір бұл нысандардағы құрылысты жалғастыру үшін жергілікті әкімдіктер мен мүдделі органдар құқықтық механизмдер әзірлеуде. Ал ұлттық экономика министрлігіндегілердің айтуынша, құрылысшыларды іріктеу мен тұрғын үй кешендерін қатаң қабылдау шаралары жемқорлықтың алдын алуға бағытталған. Мұның арқасында жауапсыз құрылыс компанияларын баспаналарды жобалау кезінде анықтауға мүмкіндік бар. Жабдықтаушыларды және мердігерлерді іріктейтін конкурстық процедуралар осы жемқорлықты жоюға ықпал жасайды. Тұрғын үй комиссиялары құрылған. Оның ішінде құрамына әкімдіктер, бұқаралық ақпараттар құралдары және депутаттар қоғам кіреді. Және мемлекеттік органдарда жемқорлыққа қарсы жұмыс туралы іс жоспарлары жасалады. Егер құрылыс объектері тиісінше пайдалануға тапсырылмаса, онда құрылыстың қатысушылары Қазақстан Республикасының заңдарында көрсетілген, бекітілген жауапкершіліктерді тасиды. Ұлттық экономика министрлігі мен Бәйтерек холдингі бірлесіп жаңа мемлекеттік бағдарламаны әзірлеуде. Құрылыс саласына қатысты бұл құжаттың арқасында көптеген қазақстандықтардың баспана мәселесін тез арада шешу мүмкін болады. Мемлекет басшысының тапсырмасына сай, бүгінде Нұрлы жер бірыңғай тұрғын үй құрылысы бағдарламасы дайындалып жатыр. Оның аясында баспананы тікелей қаржыландыру бағытынан ипотекалық несиелендіру ісін дамытуға көшу және жекеменшік құрылыс компанияларын ынталандыру қарастырылған. Бой көтерген нысандар тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшылары арасында үлестіріледі. Айта кетейік, бүгінде бұл банкке елдегі ипотекалық нарықтың 70% тиесілі. Олардың басым бөлігі Астана мен Алматы қалаларының, Ақтөбе, Шығыс Қазақстан мен Қарағанды облыстарының тұрғындарының салған қаржысы. Алматы мен Астанада 100 мыңнан астам салымшылар бар. Яғни ең алдымен несиелік тұрғын үйлерді осы аймақтарда салу қажет. Пәтер иесі атану әркімді толғандыратын өміріндегі маңызды мәселелердің бірі. Қазақстанда демографиялық жағдай жақсарып келеді және экономиканың қарқынды даму көрсеткішін ескерсек, баспаналы болу әрине маңызды. Сондықтан барлық мемлекеттік бағдарламалардың шарттары мен талаптарын мұқият зерттеп, тұрғын үй несиелері бойынша жеңілдіктері жайлы жан-жақты ақпарат алған жөн. Сондай-ақ көптеген жылдар бойы тер төгіп жинаған қаражатыңызды нысан құрылысына салу үшін құрылыс компаниясының қызметімен жақсылап танысып алған маңызды. Эфирде болған құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Хабарымыздың электрондық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Келесі жүздескенше.